су тапшылығын жою үшін су ресурстарын басқарудың бірыңғай органы керек. Мәжіліс депутаты Айдарбек Қожанасаров осындай бастама көтерді. Өзекті мәселемен қазір үш министрліктің комитеті айналысады. Нәтижесінде суды тиімсіз пайдаланып отырмыз. Қарағанды облысының ауыл шаруашылық кәсіпорындарын аралаған депутат осылай деді. Дегенмен суды пайдаланудың тиімділігін арттыру үшін кәсіби көзқарас керек. Ал елімізде білікті гидролог мамандар жетіспейді. Инфрақұрылымдық жобаларды қаржыландырудың да әлсіз тұстары бар. Елімізге судың 56% трансшекаралық өзендерден келеді. Тәуелдікті шығу үшін біз тиімділікті үлкейту керекпіз. Оны қалай үлкейтеміз, егер де судың жартысы барлығы құма кетіп барады. Бірақ қыруар ақша бөлініп отыр оған. Миллиардтаған, 100 миллиардтаған, тек қана неден Евразиялық даму банкынан бір 100 миллиардтан астам ақша алынған. Оның нәтижесін бір көремей жатырмыз. Оны да ол басқа министрлік, ол экология министрлік пен инвестиция министрлігі. Соларға да үлкен сұрақ айтып депутаттық сауал жасағанбыз.